Дәл қазір видеоны стоп қой да, Ice King деген арнаға тіркел. Өйткені сен бұл арнада дейтін өте керемет видеоларды көре аласың. Және, достар, бұл арнадағы оформлениесі өте мықты, активності де жоғары, тек бұған тағы да кішкене қолдаулар жетіспейді. Сондықтан осы арнаны қолдап, әрине, лайк басып кетейік, дизлайкты жойып жіберіңіздер, достар. Ал ендеше біз видеомызға кеттік. Тағы да видеоны стопқа қой да, біздің группаға тіркеліп кет. Өйткені сен бұл группадан күнделікті біздің шығып тұратын нәрселерімізді және суреттерімізді және видеоларымызды көріп тұрасыздар. Және осы жақын арада, достар, мен осы группаға дейтін голос жинайтын боламын, неше түрлі голосты. Сондықтан осы группаға тіркеліп, голос беріп кетіңіздер. Ал ендеше біз видеомызға. Just lay back, 'cause tonight I'ma do you right. Бәріңе хай и сәлем, достар! Бүгін сендермен Әлия Болайханов каналы. Және, достар, біз өзіміздің летсплейіміздің 26 бөліміне келдік. Короче айтқанда, 26 бөлімде бүгін сіздерге көрсететін өте керемет жаңалығым бар. Соны сіздерге как көрсететін боламын. Өте ұзақ уақыт кетті десек те болады. Қазір ендеше біз видеомызға кеттік. Короче айтқанда, үйге кіреміз, біз кәдімгідей үйге кіреміз десек те болады, достар. Бізге, міне, үйге кіреміз. Кіргеннен кейін қазір бізде прямо неге барамыз? Біздің қарнымыз аш ма екен? Қарнымыз аш екен, иә. Да, менде 35 баринам бар, соны жеп алайын. Әзірше бізге тамақ болады деп ойлаймын. Жаңа, достар, мен дейтін екі крипермен қылған болатын. Мына жерде таулардың ар жағында қойлар, таулардың ар жағында вообще қойлар көп, достар. Короче айтқанда, қойлар өте көп десек те болады. Давай, түс, давай, кеттік, давай, болшы. Блин, осы жерде жыным кетті. Бір жаман жері осы версияның. Өткен бөлім версиялар бәрі сасып түсетін еді ғой. Достар, видеоның атынан байқап тұрсыздар, әрине, мен білетін боламын, әрине. Да, достар, бізде үшінші жол пайда болды, ол скелет фермасы. Мына жерге бір блок жіберейін, мына жерге болды. Скелет фермасы табамын, достар. Өткен скелет біз дейтін тауық фермасын салдық, мына зомби фермасы, скелет фермасы. Скелет фермасын жасауға ұзақ уақыт кетті, бірақ тастарын салған жоқпын. Мына жерде железо тұр, қазір железоны сындырып алатын боламыз өзіміздің. Қазір мен сіздерге скелет ферма спаунерін көрсететін боламын. Скелет спаунері осы жақта, достар. Пам, достар, ана жерде су бар, су арқылы скелеттер осы жаққа келеді. Әне, анака бір скелет түсейін деп тұр. Сол скелет түскеннен кейін мен мына жақтан сразу бүйтіп бір удармен өлтіремін. Уже белгілі ғой ана жерден биіктен түсетіні. Сонда бір удармен өлтіремін да, сундукке заттарды салатын боламын. Тарам, достар, бүгінгі осындай бөлім болды. Достар, бізде дейтін булыжник қаптап кетті. Мен дейтін мына жақтан сындырған болатынмын. Өткен бөлімде айтқан болатын, достар, мен деген шахтаға қойттым, жаңағы шамалы железо жиналдым. Бірақ, достар, көбінесе железо жиналды менде. Железо жиналды дедім десек те болады. Бізде көбінесе неғып, өздеріңіз білетіндей, жер асты база, достар, жер асты база, су асты база, паук фермасы, скелет фермасы, зомби фермасы. Бізде үш ферма болды, достар, өте керемет. Бүгінгі бөлім сіздерге ұнайды деген ойдамыз. Осы лайктарын басыңдар. Ешқандай творческий мир емес, бәрі әділше әділ, достар. Мен бүйтіп не істемейтін едім ғой, достар. Онда дым зат жоқ, анау мынау болып жататын еді. Мен творческийні алмаймын, если что. Достар, мен бостан босқа құртпаймын. Міне, уже 52 болды зарядкам. Зарядкам дейтін бағана дейтін 87 ма болды. Мен біраз жұмыс істедім, достар. Сондықтан сіздер дейтін менің еңбегімді, короче, бағалаңыздар. Мен дейтін сіздерді істейтін боламын сөйтіп. Достар, міне, бүгінгі күнде осындай күшті скелет фермасы болды. Ана жерде тағы бір крипер жүр. Блин, осы крипер жақтырмаймын жаман. Майнкрафтта криперді оңай өлтіріп кетті ғой, блин. Достар, ренжімеңіздер, қазір мен дейтін ана өлтіріп тастақ, өлтіріп ана криперді. Өлші болды, қанша кестім дейтін. Ой, достар, жаман қанша жарып жібереді ғой кәдімгідей. Мына атып отырып алыпты ғой маған, блин. Достар, зомбилер де бар қанша. Ана қара, мықтап демалып жатыр ғой. Достар, видеоны аяқтайтын да уақыттар жетіп қалды. Сондықтан қазір мен видеоны аяқтайтын уақыт болып қалды. Достар, смело лайктарыңызды басыңдар, сіздер үшін мен көп не істейтін боламын. Достар, бүгінгі күнде осындай біз скелет фермасы болды. Короче, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Оны смело лайктарын басып кетіңдер, арнаға subscribe, тіркелуді ұмытпаңдар, достар. Ал ендеше, достар, біз видеоны аяқтайық. Ұнайды деген ойдамын сіздерге. Ұнаса, смело лайктарын әрине басасыздар. Баспай қай жаққа барасыздар енді? Смело лайк, достар, смело лайк. Сіздерден сұрайтын тек смело, смело лайк. Ендеше сіздер қош сау болыңыздар деп тілейтін сәттілік. Just lay back, 'cause tonight I'ma do you right.